Алматыда ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясы курсантының өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің ресми өкілі хабарлады. Құзырлы органның мәліметіне сәйкес, Бостандық ауданы полиция басқармасы сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастаған. Еске салайық, осыдан екі күн бұрын Алматыдағы ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясының жатақханасында сарбаздың денесі табылған болатын. Комитеттің баспасөз қызметі оның өз-өзіне қол жұмсағанын мәлімдеді. Өлімнің себебі өзін-өзі өлтіру. Бостандық аудандық полиция басқармасы қылмыстық кодекстің 105-ші бабының 1-ші бөлігі өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізу бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастады. Марқұмның отбасы мүшелеріне қажетті қолдау көрсетілуде.